Армысыздар, ардақты ағайын, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы, суда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Көгаспан түстес туымыз, айбынды елтаңбамыз, асқақ гимініміз, баға жетпес құндылықтарымыз. Бүгін 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Алматы облыстық жетсу телеарнасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі Амандық Баталовтың өкімімен бұл қызметті бірінші орынбасары, белгілі тележурналист, ақпарат саласының үздігі Серік Әбікенұлы Сарыбай атқарады. Президент пәрмені экономикалық өсімді қалпына келтіру аясында үкімет Алматы облысына агроөнеркәсіп кешенін дамытуды тапсырды. Мемлекет басшысы қазақстандықтарды мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев жылы лебізін өзінің твиттердегі парақшасында жазды. Мемлекеттік рәміздер күні құтты болсын. Елтаңба, ту, әнұран тәуелсіздігіміздің басты құндылықтарының көрінісі, бейбітшіліктің, бірлік пен келісімнің, өсіп өркендеудің белгісі. Біз халқымыздың мүддесін қорғайтын күшті, беделді мемлекет құру жолында биік белестерге бірге жетеміз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Айтулы күнді ел мен өңір тұрғындары 13 жылдан бері дәстүрлі түрде атап өтеді. Биыл карантин режимі болса да бұл мереке елеусіз қалмады. Жетісуда рәміздердің маңыздылығын айқындайтын бір қатар іс-шара ұйымдастырылды. Қазақстан туында нелер бейнеленген? Күн сәулесі, сосынген бүркіт және біздің ұлттық оюымыз. Бәрекелді, рахмет, дұрыс сізге естелік ретінде. Көк тудың желбірегені осындай атаумен мемлекеттік рәміздер тақырыбында шағын викторина өтті. Сұраққа дұрыс жауап бергендерге мемлекеттік тудың миниатюралық көшірмелері сыйланды. Интеллектуалдық ойынды Алматы облысының ішкі саясат басқармасы мен Жетісу медиа қызметкерлері ұйымдастырған. Биылғы жылы рәміздер күні облысымызда ерекше өтілуде. Атап өтсек, Талғар, Қарасай, Ақсу, Райымбек аудандарында бір уақытта туымыз, көк байрағымыз көтерілген болатын. Мақсаты елімізге рәміздерге деген сый құрметті көрсету болып табылады. Нышандарды ұлықтаудан жастар да тыс қалмады. Облыстың 17 ауданы мен 7 қаласында флешмоб ұйымдастырылды. Жас буын отанға деген патриотизм мен Қазақстан Республикасының гимнін орындады. Мемлекеттік рәміздер күніне орай, қазір таңда біздің 17 аудан шыққалада психологтарымыз онлайн кеңестер, түсіндірме және де ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өйткені біздің әр мемлекеттік нышанның рәміздің өзінің мағынасы бар, мәні бар. Осы мақсатта онлайн түсіндіру, ақпараттандыру және де жан-жалықты кеңес беру жастар арасында осындай онлайн кездесулер ұйымдастырылып жатыр. Көк туды енді барлығы біледі, өз жердегі элементтерді. Биік шоқ жұлдыздың елтаңбаның маңдайында орналасуы, жағында жұлдыздың жарық болсын. Кейіннен мына Қазақстан жазуыда латын қарпіне ауысуға байланысты Қазақстан жазуының өзі өзгертілді. Осындай өзгерістер болып жатыр. Мемлекеттік рәміздердің әрқайсының шығу тарихын, оның авторларын, маңыздылығын әрбір азамат білу керек деп ойлаймыз. Елдің әр азаматының ұлттық нышандар жайынан хабары болуы тиіс. Бұл ұлт үшін маңызды. Мұны талдықорғандықтар да жақсы түсінеді. Сондықтан мереке аясында мемлекеттік жалауды биік ғимараттар қабырғасына ілуді де ұмытпады. Рәміземіз биікте болса, мерейіміз де үстем болады дейді талдықорғандық тұрғындар. Меруерт Қыдырбайқызы, Айнұр Мейірханова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Мемлекеттік рәміздер күніне орай менің туым акциясы аясында Талдықорған қаласының көшелерінде автокөлік шеруі өтті. Қатысушылар Қабанбай батыр ескерткішінен бастап Назарбаев даңғылы арқылы орталық Жетісу стадионына дейін көк туды желбіретіп жүріп өтті. Шеруге 15-ке жуық талдықорғандық еріктілер қатысты. Айта кетейік, мұндай акция Талдықорған қалалық әкімдігі дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырады. Биыл 5-ші жыл. Мақсаты бүгінгі күннің маңыздылығын облыс жұртшылығына паш ету. Бұл шараның мақсаты осы тұрғындарымыз, жастарымыз мемлекеттік рәміздерге құрметпен қарау, соны
сыйлау, дәріптеу. Волонтерлар ерікті түрде өздерінің мемлекеттік рәміздерге құрметтерін көрсетіп, осы шараға қатысып отыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Пандемия салдарынан төмендеген экономиканы тұрақтандыру басты міндет. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасы. Үкімет басшысы Асқар Мамин селекторлық жиында осылай деді. Әр министрлік басшысын тыңдап, атқарылып жатқан жұмыстарды саралады. Сонымен қатар Қызылорда, Қарағанды облысы мен Шымкент қаласы әкімдерінің инвестиция тарту бойынша есебі тыңдалды. Қаржы тарту жұмысы Алматы облысында да қарқынды. Мәселен, Phoenix Fruits жауапкершілігі шектеулі серіктестігі инвестиция құйып интенсивті бақтар мен жеміс өңдеу цехын ашпақ. Жобағыны қомақты 31,4 миллиард теңге. 2020-2022 жылдар жүзеге аспақ. Премьер-министр бұл бағыттағы жұмыстарды үдете түсуді тапсырды. Бейне баланс аяқталған соң облыс әкімді нақты тапсырма берді. У нас реализуемый. Бізде жобалар екіге бөлінеді. Жүзеге асып жатқан және өңделіп жатқан. Мұның бәрін жақсылап жүзеге асырыңдар. Бір ескерту, бізде Қорғас аумағында бірде бір жоба жүзеге асып жатқан жоқ. Неге? Кеше Қорғас экономикалық аймақ жетекшісімен кездестім. Үлкен жобалары бар екен. Осы бойынша келіссөздер өткізіңдер. Өйткені аумағында көптеген шетелдік компаниялар бар. Қазақстан Республикасының президенті жанындағы экономикалық өсімді қалпына келтіру жөніндегі мемлекеттік комиссияның алғашқы отырысы өтті. Үкімет басшысы Асқар Мамин төрағалық етті. Жиында ұлттық экономика министрі, ұлттық банк Самұрық-Қазына, Атамекен, Астана халықаралық қаржы орталықтарының басшылары баяндама жасады. Экономиканы дамытуда одан арғы шаралар болжамымен ұсыныстарды ортаға салды. Жалпы дайындалатын құжатта орташа мерзімді кезеңге арналған еліміздің жаңа экономикалық бағытының бағдарларлы айқындалмақ. Оның ішінде сыртқы экономикалық конъюнктурадағы өзгерістерді ескерумен экономикада институционалдық және құрылымдық реформаларды жүргізуге қатысты түбегейлі жаңа тәсілдер қамтылмақ. Жиын қорытындысында премьер-министр мемлекеттік комиссияның басты міндетін атап өтті. Яғни Қазақстанның 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарының жобасын жаңа редакциясында әзірлеу керектігін айтты. Жоба президент қарауына биыл 1 тамызға дейін ұсынылады. Стратегиялық құжат ағымдағы және әлеуетті экономикалық сын тегеуріндерге жауабымыз болады. Бізге еліміздің бәсекелі артықшылықтарын барынша пайдаланумен Қазақстан экономикасының жаңа құрылымын қалыптастыру бойынша шараларды әзірлеп қабылдау қажет. Алдағы 2 апта ішінде өңірлердің дайындығын қараймыз. Жобаларыңызды әзірлеп қойыңыздар. Жиын соңынан облыс әкімі Амандық Баталов та орынбасарлары мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшыларына нақты тапсырмалар берді. Біз дайын болуымыз керек. Әр өңірдің өзіндік бағыттары болады. Біздік ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп бағыты. Сондықтан келер аптаға дейін жобаларың мен ұсыныстарыңды дайындаңдар. Премьерге ұсынбас бұрын мен өзім қарап шығам. Дайын болыңдар. Өңірдің әлеуметтік экономикасын дамытуға бөлінген қаражаттың 99,9% игерілді. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен 57-ші кезектен тыс мәслихат сессиясында айтылды. Онлайн режимде өткен жиынға қала ауданның 40-қа жуық депутаты қатысты. Халық қалаулыларының жүргізген қорытындысына сәйкес, былтыр облысқа 471 миллиард теңге бөлінген. Қомақты қаражатқа аймақтағы инфрақұрылым реттелді. Алакөл ауданындағы полиция учаскелері, медициналық мекемелер, халыққа қызмет көрсету орталық ғимараты және мектептер күрделі жөндеуден өткен. Ескірген жолдарға жөндеу жүргізілді. Десе де мамандар бюджеттегі 350 миллион теңге әртүрлі себептермен игерілмегенін айтады. Оның 200 миллионы ауыл шаруашылығы мен білім саласына тиесілі болса, 27 миллион құрылыс, 17 миллион денсаулық сақтау саласына қатысты. Белгілі мақсатқа және межелі уақытында жұмсалып үлгермеген ақша келесі жылғы жоспарға енгізілді. Бүгін Алматы облыстық Жетісу телеарнасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі Амандық Баталовтың үкімімен енді бұл қызметті белгілі тележурналист ақпарат саласының үздігі Серік Әбікенұлы Сарыбай атқарады.
Ұжым башысын тағайындау рәсімін әкім орынбасары сала жетекшісі Батыржан Байжұманов өткізді. Ол Бейсен Абайлы Құранбектің есімі де, еңбегі де ешқашан ұмытылмайтынын айтты. Шығармашылық ұжымда аймақ басшысы шешімімен оның бірінші орынбасары Серік Абекенұлы басқаруға лайықты танылғанын жеткізді. Көзі тірісінде қызметте адал серігі болғанын, енді ізін жалғастырушы, ісін ұлықтаушы тұлға боларына сенім білдірді. Серік Абекенұлы Сарыбай Күреңбел өңірінің тумасы, 1972 жылы туған. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеттің түлегі. Еңбек жолын 1998 жылы телефабрика серіктестігінен бастаған. Кейіннен оңтүстік Астана, Алматы, НТК 31 арналарда бас редактор, директордың орынбасары қызметтерін атқарды. Тарих безбені, тұжырым, кім, ел сойылы сынды жобалардың авторы. Парасат журналының бас редакторы лауазымында болды. 2014 жылдан Жетісу телеарнасы директорының бірінші орынбасары. Аймақтық телеарнадағы Қазақ хандығына 550 жыл, 40 сериалы директі циклының және Жетісу жұмбақтары, тіл сақшы, болмыс, тағдыр мен тұлға, тарих тарасы сынды бір қатар жобаның авторы. Облыстық телеарна дамуына айрықша үлес қосып, жас журналистер буынын баулып жүрген тәжірибелі тәлімгер. Серік Абекенұлы, жанашымыз, орныңыз құтты болсын. Ерекше жыл, ерекше мектеп бітірукеші. Жетісулық 15256 түлек 11 жылдықты ойдағыдай аяқтады. Аттестатты ерекше екшелеген жағдайда аламыз деп ойламағандары анық. Ерекше толқып жүр. Үлкендер жағы басы қатты болса, аяғы тәтті болады деп үміттендіріп ақ жатыр. Солай болғай, дейді Талдықорған қаласының номер 5-ші мектеп лицейінің түлектері. Бұрын салтанатты жиындар мектеп алдында өтетін, бұйыл ғимарат артында. Бұрын бүкіл мектеп жиналатын, бұйыл әр сыныптыкі жеке. Нөмір 5-ші мектепте 5-11 сынып бар. Әр біріне 45 минуттан беріліпті. Арасына 10 минуттық үзіліс салып, жиындары жеке-жеке өтті. Толқытты көпті. Ұзын саны 99 түлек ұшып кетіп барады. Ұстаздары қимай жүр. Енді әр ұстаз оқушыны шапсағанда қимайды. Өйткені сонша жыл бірге істеп оқушылармен өзің балаларындай болып кетеді. Әр баланың орны бөлек. Сондықтан олар кетіп бара жатқанда өзімнің бір жарты жүрегімді алып кеткендей болады. Балаларыма осы тек қана ақ жол тілеймін. Жолдарылығы ақ болсын. Бірыңғай ұлттық тестілуден аман есен өтсін. Биіктен көрінсін. Сәт сапар балаларыма. Үш қазақ, екі орыс сыныбы. Үздігі 11-ші А сыныбы. Бір өзінен 2 алтын белгі, бір үздік аттестат иегері шықты. Өзге ұл қыздар да білімді. Әр бірінің бір-бір пәннен ерекше жетістіктері бар. Жеке-жеке аталды. Ата-аналары алдында мерейлері артты. Ал олар өз кезегінде білім шаңырағындағы 164 ұстазға шексіз риза. Педагогикалық ұжымның еңбегі арқасында Ломоносов мектебі шәкірттері ұлы оқымыстының атына сай. Жалпы биылғы жылы мектеп лицей үшін өте жақсы табысты аяқталды деп айтуға болады. Көптеген оқушыларымыз осы түлектеріміздің арасында да олимпиададан да қаланың облысқа шыққан оқушыларымыз бар. Әрине республикаға шыққан халықаралық деңгейдегі оқушыларымыз баршылық деп айталамыз. Барлықтарына осы мектепке де өзімнің оқушыларыма да наушып жатқан түлектерге де ақ жол сәттілік тілеймін. Биыл Алматы облысы бойынша 1117 түлек алтын белгі егері атанды. 851 түлек үздік аттестат еленді. Қатарында талдықорғандық Таңшолпан Тоқтабекова да бар. Ата-анасы Бекетай мен Алмагүлдің үкілеген үміттері. Бірінші сыныптан үздік оқыды, міне еңбегі ақталып, маңдайы жарқырап, кеудесіне алтын медаль тақты. Арманы асқақ. 11 жыл бойы бізді білімнәрімен сусындатқан әрбір ұстаздарыма алғысым шексіз. Әрбір түлектің өзінің алға қойған мақсаты, алға қойған арманы, үлкен өмірге деген аяқ басқалы тұрғандағы бір өзінің мақсаты болады. Сонда менің бір мақсатым ол құқық қорғау органдарында адал, өзімнің тек қана еңбегіммен заңның әділ әрі шыншыл екендігін барлық сенбей жүрген адамдарға да дәлелдеу болып
болып табылады. Жалпы номер 5-ші мектепте 2500 оқушы оқиды. Білім деңгейлері жоғары 74%. Тиісінше биылғы түлектері де ОБТ сынақтарынан ойдағыдай өтеді деген сенімде. Оған да санаулы күн қалды. Алматы облысы бойынша 11589 бала тест сынақтарын тапсырады. Сәттілік тілелік. Гүлжанат Мақұлжанова, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Биылғы түлектер үшін соңғы қоңырау бұрынғыдан өзгеше өтті. Қапшағай қаласының мектептері де түлектерін түлетті. 300-ге жуық оқушы ыстық ұяларымен қоштасты. Оның ішінде 30-дан астамы алтын белгі егері. Шаһардағы Қапшағай орта мектеп гимназиясында аттестат тапсыру шарасы қатаң ұйымдастырылды. Оқушылар мектеп алаңына дене қызуларын өлшетіп кірді. Мерекеге тек ата-аналары ғана қатысуға рұқсат берілді. Салтанатты кеште білім ордасымен қимастықпен қоштасқан түлектер ұстаздарға арнаған әндерін толқи орындады. Бүгінде аталмыш мектеп шаңырағы білім саласы бойынша шаһарда көш бастап тұр. Аяулы ұстаздар 15 алтын белгі және 3 үздік аттестат егерін тәрбиелеп шығарыпты. Соңғы қоңырау және аттестат тапсыру салтанатымен сіздерді шын жүрегіммен құттықтаймын. Еліміздің елеулі қалаулы азаматтары болуына шын жүрегіммен тілектеспін. Құрметті жас түлектер, қадамдарыңызға гүл бітсін. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлемде 6 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 388 мың адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллион 200 мыңнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Жапониялық компания медицина қызметкерлер арасында вирус жұқтыру оқиғаларын азайтуды жоспарлап отыр. Ол үшін арнайы ПТР-тест жүргізетін роботталған жүйені құрастыруда. Сараптама алу үшін бірнеше құлтемір қызмет етеді. Бірі адамнан анализ алады, екіншісі биоматериалды зерттеу құрылғысына салады, ал үшіншісі реагенттермен жұмыс істейді дейді мамандар. Роботтардың өндірісі қолға алынған Кобе қаласындағы билік өкілдері компанияға $460 000 көлемінде қаржылай көмек көрсетпек. Ал Бельгияда індетті жұқтырғандар сана азая бастады. Сондықтан елдің ұлттық қауіпсіздік кеңесі карантин режимін жеңілдетудің үшінші кезеңіне өтуді мақұлдады. Елдің премьер-министрі Софи Уильмес маусымның 8-нен бастап аймақтағы мейрамхана, бар мен кафелердің ашылатынын хабарлады. Ал 15-нен бастап бельгиялықтар Еуропа бойынша саяхаттай алады. Алайда әлі де арақашықтықты сақтап маска тағуы тиіс. Маусым айының ортасында корольдік Еуроодақ елдері Ұлыбритания мен Шенген аумағына кіретін тағы 4 елмен үш шекарасын ашпақ. Румындық етікші әлеуметтік қашықтықты сақтаудың шешімін тапты. Ол тұрғындарға 70-ші өлшемді аяқ киім киюді ұсынады. Григорий Луптың айтуынша, екі адам осындай өлшемдегі аяқ киім киетін болса, онда бір-бірінен кемінде 1,5 метр қашықтықта болады дейді. Тіпті қазірдің өзінде шеберге тапсырыстар түсе бастаған. Ұлыбритания мен Канададан да тұтынушылар табылыпты. Енді ол 75-ші өлшемдіні де тігуді жоспарлап отыр. Топтаманы ғалымтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Талдықорғандағы тұрмыс жағдайы төмен жалғызбасты зейнеткерлер мен мүгедектерге гуманитарлық көмек жеткізілді. Игілікті іске Қызыл Жартай қоғамының еріктілері мұрындық болды. Жалпы аталған ұйым төтенше жағдай кезінде 300-ден аса отбасыға жәрдемдескен. Толқын Тұрақбайқызы екінші топ мүгедегі. Мұны аяда үйде жалғыз тұрады. Жасы 50-ден асты. 3 жылдан бері қоларбаға таңылған. Әркімге бір қоңырау шалып, көптің көмегімен тірлік кешіп жатыр. Түйткілді проблемалары бар. Шешіп берер деп, әкімдіктен әлі де үмітті. Екінші группа беріп, бірінші группаны бермей қойды. Акиматқа да бардым. Нұратанға да бардым, ешқандай көмек жоқ. Мынандай частный үйде тұрамын, жуынып, шайынғаныма өте қиын. Көрінген кісіге жалынамын, жуындырып кетіңдерші, сөйтіп кетіңдерші. Толқын Бектұрғанованың Қызыл Жартай қоғамының өкілдеріне айтар алғысы көп. Мені назарларынан тыс қалдырмай әрдайым көмектесіп тұрады дейді. Ұйым еріктілері таяуда қала мен саяжайларда тұратын тұрмыс жағдайы төмен 100 отбасына азық түлік таратты. Гуманитарлық көмектің дені мүмкіндігі шектеулі жандарға жеткізілді.
Я родилась такой. Мен мүгедек болып туылдым. Бала кезімнен осындай жағдайдамын. Енді өмір бойы осылай болып қала бермек. Маған зейнетақы төленеді. Үйдің кезегінде де тұрдым. Осындай қиын кезеңдерде жәрдем беріп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Бүгінгі іс-шарамыз мынау Coca-Cola компаниясының қолдауымен Қызылай қоғамы бізге 100 отбасына азық-түлік жинағын берілді. Біз тізім бойынша қас таратып жүрміз. Жалғыз басты пенсионерлерге, инвалидтерге және де мына отбасы жағдайы кішкене қиын жағдайға қазіргі мына ЧС кезіндегі төтенше жағдай кезіндегі адамдарға көмек көрсетіп отырмыз. Қызылай қоғамында 15 ерікті бар. Көпке септесіп, алғыс батасын алып жүр. Алдағы уақытта белсенділер Coca-Cola компаниясының қолдауымен 5-ші рет көмекке зәру отбасыларға азық-түлік таратпақ. Медет Шумабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Барлық бала бақытты болуы тиіс. Өңіріміздегі лидер кезет еріктілер ұйымы 6-айлық Верониканың еміне көмек көрсетті. Олар екі аяғы кеміс сәбиге протез алып берген. Жалпы бұл волонтерлар қозғалысы бірнеше жылдан бері мұқтаж жандарға үміт сыйлап келеді. Тағдыр тәлкегі кішкентай Вероника туа бітті дертке шалдыққан. Жасына толмаған сәбидің екі аяғында кемістік бар. Емдетуге отбасының жағдайы көтермейді, ең төменгі жалақымен күнелтеді. Отағасын тапқан табысы күнделікті ішіп жемінен артылмайды. Қыздарына тегін ота жасатуға 1,5 жыл уақыт керек еді. Алайда еріктілердің көмегінің арқасында Вероникаға дер кезінде көмек көрсетілді. Кішкентай қызым жүре алмай қалама деп қатты уайымдап жыладым. Өйткені еміне қомақты ақша керек болды. Мұндай ақша бізде жоқ. Өзіміз күнімізді зорға көріп отырмыз. Ал күйеуімнің айлығы аз. Ол үнемі жұмыс бабымен Алматыға жүреді. Кішкентай қызыма тегін ота жасату үшін 2 жылға жуық уақыт күту керек болды. Алайда 2 жылдың ішінде сәбиімнің екі аяғындағы ауру асқынып, жүре алмай қалама деп қорықтым. Бірақ маған еріктілер көмек көрсетті. Үлкен рахметімді айтамын. Менің бар арманым кішкентай қызымды екі аяғына тік тұрғызу. Еріктілер ұйымы бүлдіршіннің еміне 10 сағаттың ішінде қаражат жинаған. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен қайырымды жандар қолдау көрсетіпті. Жомарт азаматтардың арқасында мамыр айында бүлдіршінге көптен күткен ота жасалды. Қазір кішкентай сәбидің жағдайы жақсы. Тек уақытылы ем алу қажет. Жалпы лидер кезет еріктілері бірнеше жылдан бері аяқ қолында кемшілігі бар балаларға протез сатып алуға көмектесіп келеді. Егер баланың денсаулығына қатысты проблемалар болса, біз әрқашан қолымыздан келгеннің бәрін жасаймыз, көмегімізді аямаймыз. Біз еріктілер болып, оларға жарқын болашақ сыйлағымыз келеді. Бірнеше жылдан бері мұқтаж отбасындағы балалардың емі мен протез алуға көмек көрсетіп жүрміз. Біз үшін әр бала дені сау, бақытты болуы тиіс. Алтайлық бүлдіршінің екі аяғын қалпына келтіру үшін әлі уақыт керек. Ол үшін Вероника тәулік бойы арнайы дайындалған брейси аяқ киім кию қажет. Нәтижесінде жасына толмаған Вероника аяғынан тік тұрып жүгіріп кетеді дейді дәрігерлер. Елена Серікбайқызы, Майди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда шағын футболдан жетісулық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері лигасының кезекті маусымы аяқталды. Биыл 2-ші рет ұйымдастырылған жарысқа 6 команда қатысты. Нәтижесінде бұқаралық ақпарат құралдар United командасы жеңімпаз атанды. Бақ Юнайтед командасы өткен маусымда жүлдеге ілінбей қалған. Биыл жаңа құрама жасақтап, жарысқа тыңғылықты дайындықпен келді. Осының арқасында 10 кездесудің 8-де жеңіске жетті. Соңғы турда олар Випрес командасын 2-1 есебімен ұтып, Жетісу Бақ лигасының ауыспалы кубогын иеленді. Мен бірінші маусымда Қаламгер командасында ойнағам. Онда үздік ойыншы номинациясын иелендік. Енді міне екінші маусымда Бақ Юнайтедтің капитан командасы болып отырып, бірінші орынды жеңіп алып отырмыз. Бірінші маусымда 20-дан астам гол салған. Осы маусымда тек 8 ба, 9 ба сондай ғана гол салу мүмкіндік болды. Команданың жетістігі үшін, жеңіс үшін барымызды салдық. Жетісу Бақ лигасы былтыр құрылды. Биыл қыста 2-ші маусымы жалауын көтеріп, көктемде аяқталу тиіс еді. Індет салдарынан 10 турдың соңғы 3 кезеңі ойналмай қалды. Карантиндегі шектеу шаралары жұмсарған соң, біріншілікті аяқтау мүмкін болып отыр. Жалпы жарыстың басты мақсаты жергілікті журналистер арасында достық қарым-қатынасты нығайтып, спортқа тарту. Бірінші турда Алмас Мырзахмет болған 36 гол соққан болатын. Бір команданың соққан голын жалғыз өзі соққан болатын. Сонда ал бүгінгі осы екінші маусымда Санат Мұратов
25 голменен, қазір үздіктердің қатарында көшін бастап тұр. Одан кейін, мысалы, Бауыржан деген азаматтар алғашқы бірінші турда кәдімгідей доп алып жүгіре алмайтын болған. Қазір қарасаңыз, алдыңғы шепте шабуылшы болып жүр. Осылайша биылғы маусымда Бақ Юнайтед командасы бас жүлдені жеңіп алса, күміс медаль қаламгер ұжымына тиді. Үздік үштікті Талды Париж командасы құрады. Жүлдегерлер мен жеңімпаздар мақтау қағаздарымен марапатталды. Сонымен қатар 21 аталым бойынша үздік ойыншымен танылған аяқдопшыларға сый сияпаттар көрсетілді. Айта кетейік, алдағы күндері Жетісу Бақ Лигасының суперкубогы үшін жарыс өтеді. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге осы. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.